Павлодар облысында коронавирус жұқтырған науқастар саны күрт өсті. Өткен тәулікте тағы 126 адам індетке шалдыққан. Ауруханаларда төсек орын жеткілікті ме? Науқастардың жағдайы қалай? Алдағы материалда. Стационарда 534 науқас ем қабылдап жатыр. Бүгінде төсек орын жүктемесі 31% құрайды. КВИ жұқтырған 25 адам жансақтау бөлімінде жатыр. 5 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. На данный момент детей у нас наблюдается 62 ребенка. 62 бала дәрігерлер бақылауында. Стационарда 21-і ем қабылдап жатыр. Жағдайлары орташа ауыр. Жансақтау бөлімінде жатқан бала жоқ. Коронавирусқа қарсы вакциналау қарқыны 1,6 есеге өсті. Бір апта бұрын вакцинацияның бірінші компонентін 17 мыңнан астам адам салса, соңғы 7 күнде 29 мыңдай адам қабылдаған. Жалпы осы 60%-ға жету үшін облысымыз бойынша 450 мыңға жуық адамды екпеден өткізу керек. Бүгінгі бұл көрсеткіш 21,5% құрап отыр, жаңағы бірінші компонентпен. Екінші компонентпен 11,78% құрап отыр. Яғни әлі де осы алда 40%-ға дейін жеткізу керек. Павлодар облысына ақпан айынан бастап 208715 доза вакцина келіп түсті. Басқарма басшысының сөзінше, Араб әмірлігінде құйылған Хаят Вакс екпесіне сұраныс артқан. Сразу скажу, Хаят Вакс уже почти закончился. Атап өткін келеді, Хаят Вакс вакцинасы аз мөлшерде қалды. Коронавактың 9 мін, ресейлік Спутник V 50 мін және Казвактың 2500 дозасы бар. 9000 доза осталось. Облыста вакцинаны медицина мамандары, мұғалімдер және құқық қорғау органдарының қызметкерлері белсенді түрде қабылдап жатыр. Ұйымдасқан еңбек ұжымдары үшін Павлодар облысында 67 мобильді топ жұмыс істейді. Адам вакцинацияға ауырып шыққаннан кейін жарты жыл уақыт аралығы өткеннен кейін дәрігердің рұқсатымен вакцинаны алуға рұқсат етілген. Естеріңізге сала кетейік, еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің жарлығына сәйкес азаматтар вакцинаның бірінші компонентін 15 шілдеге дейін, ал екінші компонентін 15 тамызға дейін алулары тиіс. Денсаулық кодексіне тоқталатын болсақ, бұл конституцияда ол адамның өзінің таңдауы болып табылады. Яғни міндетті түрде адамнан ақпараттық келісім алынады. Тіпті вакцина салдырғысы келмейтіндер жалған құжат жасатуға көшкен. Бүгіні осы ресми түрде бұндай жағдайлар тіркелген жоқ. Бұл жағдайлармен арнайы құзыретті органдар айналса, яғни бұл денсаулық сақтау басқармасының жаңағы құзыреті шегінде емес. Павлодар облысында жыл басынан бері коронавирус инфекциясынан 139 адам көз жұмған. Аяулым Рахмұжанова, Ертіс, ақпарат.